Бармызды жалғастырамыз. Аймағымызда 15-ші қарашадан бастап, egov.kz сайтында мүгедек жандар үшін әлеуметтік қызметтер порталы жұмыс жасайтын болады. Мүмкіндігі шектеулі жандар керекті құрал жабдықтарына үйден шықпай, портал арқылы тапсырыс бере алады. Бүгін сала мамандары үшін сайтпен таныстыру жұмыстары өтті. Толығырақ тілшіміз Әйгерім Тоқпанқызы айтып береді. 2020 жылдан бастап бүкіл ел аумағында мүгедектерге арналған әлеуметтік портал іске қосылатын болады. Бұл мүмкіндігі шектеулі жандар үшін таптырмас көмекші құрал. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың ұсынысымен Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі Павлодар мен Ақтөбе облыстарында пилоттық жобаны іске қосты. Облыс мамандары Нұр-Сұлтан қаласына барып арнайы оқудан өтіп сайт жұмысын әзірледі. Сала мамандары жобаны өңір тұрғындарына таныстырды. Бұл порталдың негізгі жақсы жақтарын айта кетсек, бұл порталда мемлекеттік сатып алусыз, мемлекеттік сатып алусыз мүгедек өзі сол сайтқа кіріп, таныстырылып, сол сайтта көрсетілген 24 мүгедектерге көмекші құралдарды таңдап, тапсырыс беруге мүмкіндігі бар. Әзірге сайт порталы 24 бағыт бойынша жұмыс жасайды. Мүмкіндігі шектеулі жандар, керекті құрал жабдықтар, таяқ, қағаз, сүлгі, жүргіктер, арбаға тағылатын көмекші құралдар, тазалық ұнтағы және тағы басқа бұйымдарды кезексіз тегін алады. Сайт толығымен өндірілгеннен кейін оған қосымша медициналық мекемелерге сөйлеу процессорларын жөндеу мен орнату және әлеуметтік қызметкерлердің көмегіне жүгіну жайында қосымша кезекке тұруға болады. Қаражатты мемлекет пен үкіметтік емес ұйымдар аударады. Бір айта кетерлігі, ресми түрде сайт әзірге 15-ші қарашадан бастап egov.kz сайтында іске қосылады. Әйгерім Тоқпанқызы, Анатолий Классин, Ертіс Ақпарат.